Қазағымыздың кең пейілділігін, жомарттығын, қонақ жайлылығын паш ететін дәстүрлердің бірі ерулік беру. Жаңа қонысқа көшіп келгендердің алғашында үйренісе алмай тосырқайтыны заңдылық. Сондықтан дана халқымыз ерулік беруді ойлап тапқан. Бұрыннан отырғандар көшіп келгендердің үйін тігіп, барлық көрші болып, кезек-кезек қоныстанушыларды бала шағасымен қосып, түгел үйлеріне шақырып, танысып, білісіп, араласып кетуге жағдай жасаған. Үлкендер де бала шағада ерулік кезінде әбден танысқан. Егер көшіп келгендер жас отау болса, оларға ыдыс аяқ сияқты ұсақ түйек, бірақ күнделікті қажетті дүниелерді де тарту ете отырған. Осылай етене жақын араласудың арқасында бөтен адамдар достардай бауыр басып кеткен. Қазіргі кезде әсіресе үлкен қалаларда бұл дәстүр өкінішке орай ұмытылып барады. Яғни ерулік дәстүрлі ортада жаңадан көшіп келгендерге берілетін қонақасы. Асты әдетте көшіп қоныстанғандарға апарады. Ерулік беру жаңадан келген көршілерді бөтенсіретпей сыйлап, өз ортасына тартудың белгісі. Кейде ерулікке шақырғанға дейін жаңадан көшіп келген үйдің отын суы болмайтынын ескере отырып, алғаш келген күні сабамен қымыз, ет алып келеді. Міне, көреген, кең ойлайтын, терең толғайтын қазақ салты мұны да ескерген екен. Ерулік апару салты қазақ ұғымында дәмдес, сыйлас болуға бағытталған. Қазақ ерулік берілмесе дәм қысырайды, босаға сөгіледі, жер жериді деп ырымдаған. Ерулік берген үйге риза болған жаңа көрші тәңір жарылқасын айтып, ықылас тілегін білдірген. Өз ұлтымыздың қадір қасиетін, ой-өрісін танытатын салт дәстүрлерімізге мейлінше құрметпен қарап, оларды қастерлеу барша қазақтың елдігіне сын. Бұл дәстүрлер көрегенділіктің, сыйластықтың, құрмет көрсетудің көркем үлгісі болса керек.